бүгінгі қалай жеткенімізді, өз тарихымызды өзіміз құрметтеуді үйрету. Ал енді бүгінгі осы картинаны кішкене қысқаша тарихын айтып кетейін. Мына елімізге белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Өмірбек Байгелді ағамыз сонау Франциядан осы суретті алып келген болатын және мынау ұлттық музейге сый тарту акциясына осыны бізге ұсынды. Біз оны осындай үлкейтіп, осындай бір бүкіл халық көрсін деп осындай жағдайға жеткіздік. Және бір айта кететін мәселе, мына өздеріңіз білесіздер, біздің еліміз қазір қандай деңгейде. Еліміз шын мәнінде дамып келе жатыр. Еліміздің жеткен жетістіктері жігерлік, әрде дамып, мынау алдыңғы қатарлы 30 елдің қатарына қосыламыз деп отырмыз. Ал енді қалай қосыламыз? Кезінде не бір империялар болған білесіздер. Сонау Рим империясының сол бізбен санастырғанда осы біздің ғұн бабаларымыз, ғұндардың ойлап тапқан, былайша айтқанда инновациясы. Инновация бізге қазір күнде де керек. Қазір, мәселен, анау қараңыздар, соғыс кезінде құрсауланған соншалықты сол әскерлерді тек арқанның күшімен, және аттың күшімен бағындыра білген. Ал енді мен сіздерге әдейі алып келдім. Қазір мына арқанның былайша қарағанда соншалықты ешқандай күші де жоқ. Қазір бұны тек қана мал байлап бір нәрсе қылмаса, машина тартып, ешқандай күші жоқ. Ал енді сол кезде бұл жаңада құрсауланған солдаттарды есе санастыруға болды күтпеген. Өйткені бұл біздің ата бабаларымыздың ойлап тапқан ноу-хау еді. Сондықтан да мен ойлаймын, қазіргі заманда бізге енді бұнымен ешнәрсе ешкім таңғалдыра алмаймыз деп тұрмын ғой. Қазіргі заманда да біздің мемлекетіміз бәсекеге қабілетті болу үшін жаңа бір дүниелер табуымыз керек. Мынау аттың қылынан жасалған сол кезінде мұндай болмаған, бұл өте екен болған, бұның өзі тігілу, мына тоқу, жіп иіру мәселесінің бәрі технология. Жаңа технология қол жеткізген біздің еліміз қазіргі заманда да неғыз керемет технологияларға қол жеткізуіміз керек. Ол үшін не керек? Ол үшін біз білімді болуымыз керек. Білімнің арқасында тағы да біз бүкіл әлемді таңғалдыратын болсақ, біз алдыңғы қатарлы мемлекетке шығамыз. Ал енді бұны айтып отырған себептеріміз, біз әр нәрсенің тарихын білуіміз керек. Мынау бұл біздің осы картинада қарап тұрсаңыздар, мынау өзіміздің суретшіміз Асхат Ахмедияр жетекшілік етіп осында біраз художниктер еңбек етті, кеңес берді. Бір адамның ғана емес, бірнеше адамдар осы топ болып осыны дүниеге алып келді. Ал жалпы ұлттық музейде мынау батальный жанр дейді. Батальдық мынау соғыс тақырыбындағы жанрда басқа да картиналар бар. Мәселен, анау Айдар Жамхан Айдардың мынау Аңырақай шайқасы бар. Ол картинада өзінің тарихы бар, өйткені тек бір жағынан 200 мыңдай әскер соғысқа қатысқан, әлемде Еуропада да ондай соғыс болмаған. Сондай картинаны алып келіп жатыр, мұның барлығы не керек? Неге үшін қажет десеңіздер, сол соғыстың табиғатын, жалпы соғыстың мағынасын да түсінуіміз керек біз, ата бабаларымыз қатысқан. Және шын мәнінде көп жеңіске жеткен. Ал енді сондықтан да бүгінгі мынау біздің таныстырылымға қош келдіңіздер. Мен тағы да сіздердің аттарыңыздан осы картинаны ұлттық музейдің осындай бір көрікті жерінде тұруына атсалысқан мемлекет қоғам қайраткері ғалым, мынау тарихқа ғана емес біздің мәдениетімізге жанашыр Өмірбек Байгелді мырзаға сіздердің аттарыңыздан мен үлкен рахмет айтқым келеді.